Қарсыласының турнирге қатысудан бас тартқаны шамына тиіпті. Бибісара Саубаеваның анасы қызының қатқыл мәлімдемесін осылай түсіндіруге тырысты. Қазақтың шахматшы қыздары Бибісара Саубаева мен Жансая Әбдімәлік арасындағы кикілжін Үндістанда өтіп жатқан Халықаралық шахмат федерациясының гран-приінде басталған болатын. Жансая Әбдімәлік доданың дұрыс ұйымдастырылмағанын алға тартып, жарысқа қатыспай кетіп қалған. Ілешала бұған қатысты Бибісара Саубаева мәлімдеме жасады. Сонымен шахмат шеберлері арасындағы жанжал немен аяқталды? Сымбат Ғалымбекұлы толығырақ айтып берсін. Шахматтан әйелдер арасында кезекті гран-при күні кеше үлкен шумен әрең басталды. Үндістан астанасы Нью-Делиде жалауын желбіреткен жарысқа қатысудан 2-1 шахматшы бас тартты. Соның бірі отандасымыз Жансая Әбдімәлік. 23 жаста қазақстандық спортшы әуежайдан ешкім күтіп алмады. Қонақ үйдегі бөлмелер дайын болмады деп наразылығын білдіріп елге қайтып кеткен. Оның бұл әрекетін әріптесі Бибісара Асаубаева сынға алған болатын. Шахмат бұл әрине жекелей спорт түрі, бірақ жеке тұлға болу мен пікірлес болу екі бөлек нәрсе. Әркім өз үшін деген түсінікті кейбіреулер бәріне түкіргенім бар деген мағынада көргісі келеді. Спортшылар кез келген күтпеген жағдайға берілесе алмай, бәріне дайын болуы тиіс. Кез келген ұсақ түйекке Жансая секілді қарасақ, онда спортпен қош айтысып тұрмысқа шығып тамақ дайындау керек. Шахматтың блиц түрінен екі дүркін әлем чемпионы Бибісараның әңгімесі жерлесіп спортшыға сай қылық танытпат дегенге саят. Халықаралық гроссмейстер Жансая Әбдімәлік те үнсіз қалмай, қабылдаған шешіміне өкінбейтінін айтқан. Себебі турнирдің ұйымдастыру деңгейіне өзге қатысушылар да төмен баға берген көрінеді. Үндістандағы турнирдегі келеңсіз жағдай менің ғана емес, Бибісара Асаубаеваны қоса алғанда өзге әріптестерімнің де көңілінен шыққан жоқ. Бұл әрине ұйымдастырушылар тарапынан кеткен қателік. Біз ақылдаса келе ФИДЕ президенті мен аппарат басшылығына бұған қанағаттанбайтынымызды білдіріп ұжымдық хат жаздық. Жарысты кейінге қалдыру немесе оны өткізбеу жөнінде ұсыныс жасадық. Ол хатқа Бибісара Асаубаеваны қоса алғанда турнирге қатысушылардың барлығы қол қойды. Дүбірлі додаларда дараланып жүрген қос шахматшы аруымыздың әлеуметтік желіде сөз таластыруы осымен бітті. Өйткені Бибісара Асаубаева қызбалыққа салынып, артық кеткенін бірден мойындады. Бірақ оның анасы Лиана Таңжарықова Жансая алғашқы кездесуін Бибісараға қарсы өткізу керек бола тұра аяқ асты кетіп қалуы ақылға қонымсыз деп отыр. 25 наурызда гран-придің бірінші кезеңінде Бибісара Асаубаева Жансая Әбдімәлікке қарсы ойнау керек болған, бірақ бұл партия өткен жоқ. Себебі Жансая жарыстың ашылуына бір сағат қалғанда турнирге қатыспайтынын айтты. Хатты өзі жазған шығар, бірақ оған ешкім қол қойған жоқ. Менің ойымша мұндай ауқымды жарысқа келдің бе, аман саусың ба, онда қатысып еліңнің абыройын қорғау керек. Қазақстан шахмат федерациясының басшысы үздік шахматшылар жекелей сынға түсетін жарысқа ешқандай қатысымыз жоқ деп отыр. Олар елімізді төрткүл әлемге танытып жүрген Жансая мен Бибісараны бөліп жармай теңдей қолдау көрсетеміз дейді. Жалпы Нью-Делидегі гран-при жарысы ол жекелей күнтізбелік жарыс болып табылады. Сондықтан Қазақстан шахмат федерациясы оған қатысы жоқ. Әрбір спортшы өзі шешеді. Бұл тарапта біз ешқандай мәселе айта алмаймыз, себебі бұның бәрі ұйымдастырушылардың тікелей өзінің жауапкершілігі. Біз әрдайым барлық спортсмендерді бірдей тепе-тең ретінде қабылдаймыз, сондықтан ешқандай жақты қолдамаймыз. Халықаралық шахмат федерациясының президенті Аркадий Дворкович те үнсіз қалмай, келеңсіздік тудырған үшін қатысушылардан кешірім сұрады. Айта кетейік, Жансаяны қолдаған неміс шахматшысы Елизавета Пец те турнирден кетіп қалған еді. Үндістанда өтіп жатқан әйелдер арасындағы ФИДЕ гран-приінде қайта жеребе тартылып, 10 ойыншы жарысатын болды. Сымбат Ғалымбекұлы, Қайрат Зиябеков, КТК.